Қыркүйек айында елімізде халық санағы басталады. Оған дейін дайындық жұмыстары қарқын алып, Қазақстанда әркім маңызды деген оранмен логотипі бекітілді. Биылғы науқанның ерекшелігі бірыңғай электронды форматта өткізіледі. Санақ екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезең маусымның 1 мен 30 аралығын қамтиды. Бұл кезеңде тұрғын үйлердің тізімі жасалып, адам саны нақтыланбақ. Және әр елді мекен үшін картографиялық материалды түгендеу жұмыстары жүреді. Ал екінші кезең 1 қыркүйекте бастау алып, қазан айының соңына дейін жалғасады. Міне, осы кезде сұрақтарға онлайн жауап беруге болады. Немесе арнайы қызметшілер дәстүрлі жалпы аралығыға көшеді. Және ол белгіленген мерзім ішінде санаққа онлайн қатыспаған респонденттер арқылы жүргізіледі. Бұл кезеңнің жаңалығы интервьюерлердің үй аралау кезінде электронды планшет қолданылады. Қазіргі уақытта осы кезеңге бізде 42 нұсқаушы, 24 нұсқаушы, бақылаушы, 164 сұхбатшы тартылды. Енді бірінші кезең ол дайындық кезең. Біз қазіргі уақытта тұрғын үйлердің ғимараттардың тізімін нақтылап, және картографиялық материалдағы актуализация жасауға жұмыс жасалып жатыр. Бұл халық сана ерекшілігі бұл планшет арқылы жүргізіледі. 1 қыркүйектен 15 қазан аралығында барлық қазақстандықтар онлайн режимде sanak.gov.kz-ге кіріп, сауалнама толтыруға болады. Және де на телефон арқылы мобильный приложение болады, мобильный приложение арқылы сауалнама толтыруға тағы да болады. Халықта сұрақтар болуатса, бізде колл-центр бар, 1446 деген, соған ақысыз звандауға болады. Бүгінде Қызылорда қаласы бойынша 10 санақ бөлімшесі ашылып, мектептерден кабинеттер уақытша бөлініпті. Маңызды жұмысқа тартылғандардың бірі зейнеткер Мария Лұқпанова. Статистика саласында 30 жыл табан еңбек еткен ол, ұлттық санаққа осымен 3-ші рет үлес қоспақшы. Үй-үйді аралап, ақпарат жинау кезінде көпшілік түсіністік таныса екен дейді. Мен ойлаймын, әр адам өзінің үлесін қосады деп халық санағына. Үйлерді аралаған кезде біз осындай куәлігіміз бар, бізде осындай куәлігіміз статистика органдарының жаңа мөрімен қанша үй тұрғыны бар, қанша адам тұрады, солардың тізімін біз алып осындай неге планшетке енгіземіз. Бұрынғы санақпен салыстырсақ, 21 жылғы халық санағы өте басқаша болып тұр. Өткен санақтар тек қана қағаз түрінде жиналса, мәліметтер қазір барлығы жаңағы осындай планшет арқылы енгізіледі. 62 жастағы Мадина Жұмабаева да биыл 3-ші рет ел үшін маңызды науқанға атсалыспақ. Оның айтуынша, сұхбатшылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында облыстық ішкі істер департаментіне тиісті ұсыныстар берілді. Статистика департаментіне 1977 жылдан бастап жұмыс істеп, 40 жыл жұмыс істеп зейнетке шыққанмын. Негізгі санақ, ұлттық санақ Совет одағының таралғаннан кейінгі өзіміздің Қазақстанның ұлттық санағы 1999 жылы ең бірінші алғашқы санақ болатын. Сол кезде мен сол санаққа қатысып санақ өткізген болатынбыз. 1999 жылы өткіздік, одан 2009 жылы ұлттық санаққа қатыстым. Енді зейнетке шыққаннан кейін департамент басшылары, сіздің тәжірибеңіз бар ғой, санақты осы үшінші санаққа келсеңіз қалай болады деп өтініш тастаған болатын. Содан кейін енді өзімді ойланып, тәжірибеме сүйене отырып, осы ұлттық санаққа келдім қайтадан. 99 жылғы менен қазіргі санақтың айырмашылығы сол технологияларды пайдалану арқылы жүргізуде болып тұр. Бұрын енді біз бланкілерді толтыру арқылы біраз уақыт жұмсайтын болсақ, қазіргі кезде уақыт аз кетеді. Сол әрбір сұхбатшыға жүктелген 1200 жаңағы тұрғын жайлар үйлерді тіркеу жұмыстары, соның ішінде сол үйлерді тұратын адам санын алу, оның бәрі планшетке енгізіліп берілген. Бұл ұлттық санақ ол 10 жыл сайын болады, үшінші санақ 2019 жылы болу керек еді, мынау пандемияға қарсы ол графиктен жылжытылып бейіл болып жатыр. Санақ кезінде әрбір сұхбатшыға 1200 адамды енгізу жүктеліп отыр. Сол белгіленген межені орындаған маманға 83 мың теңге жалақы тағайындалмақ. Ал ұлттық санақ кезінде 14-46 бірыңғай колл орталығы жұмыс істейді. Жалпы санақ қорытындысы соңғы 10 жыл ішінде елімізде болған экономикалық, демографиялық және әлеуметтік өзгерістерді анықтамақ. Айгерім Әлиева, Нұржан Мұзарапшин, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.